Достар, бүгінгі видеода, егер де сіздің сайтыңыз болмаса, Фейсбукте және Инстаграмда қалай заявканы жинауға болады, сол тақырыпқа арнайтын боламыз. Ең бірінші, алғашқы және өте қарапайым жолы: Фейсбукте және Инстаграмда арнайы жарнаманың түрі бар. Ол жарнама сізге Фейсбуктың ішінде немесе Инстаграмның ішінде отырып, ешқандай сайтсыз, ешқандай сыртқы ресурссыз, Фейсбуктен не Инстаграмнан сыртқа ешқайда шықпай, осы екі ресурстың ішінде отырып, заявкалеріңізді, лидтеріңізді жинауға мүмкіндік береді. Ол жарнамалық кабинеттің ішінде лид жинау, ағылшыншасы lead generation немесе lead ads деп аталатын жарнамалық кампанияның түрі. Бұл өте қарапайым, өте жеңіл жарнаманың түрі. Егер де сіз бұл жарнаманың түрін қолданатын болсаңыз, Инстаграмда да, Фейсбуктың ішінде де өзіңіздің заявкалеріңізді жинауға мол мүмкіндік аласыз. Қолданып көріңіз.